Қызылорда облысындағы 150 тарихи және мәдени ескерткішке виртуалды саяхат жасауға болады. Ол үшін Сыр өңіріндегі құнды мұралардың 3D интерактивті картасы әзірленді. Аталған веб-ресурстар қорына озық технологиялар арқылы 33 000 фото, 40 000 аэрофото мен бейне түсірілім енді. Жоба аясында қола дәуірінен бүгінге дейінгі 60-тан астам археологиялық 90-ға жуық сәулет ескерткіші қамтылған. Биыл тағы 30 ескерткіштің осындай виртуалды көрінісін әзірлеу жоспарланып отыр. Жалпы өңірде 550-ден астам ескерткіш мемлекеттік тізімге алынған. Басты мақсат далалық жолсыз жерлерде орналасқан тарихи мәдени мұра нысандарымен кез келген азаматтың еркін танысуына мүмкіндік ашу, дейді мамандар. Мысалға Шыр-Грават Жанкент қаласына баратын болса, сол Қазалы ауданында Шыр-Грават болса, Қармақшы ауданында оның барлығының өзі 300-ден аса километр Қармақшының өзінен. Далалық жерде орналасқан. Мақсатта сол біздің жасап жатқан жобаның да сол жақындату, сол таныстыру тарихымен.